Тікелей эфирде жаңалықтар. Жаңадан салынатын жылу электр орталығының құрылыс аумағы дайындалып, оған қойылатын бу қазандықтарын өндірушілермен келіссөздер басталды. Ауқымды жоба 3 жыл ішінде толыққанды аяқталмақ. Оның құрылыс барысы туралы облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналды шаруашылық басқармасы басшысының орынбасары Ерлан Жоламанов хабарлады. Жаңа орталықта жылына 240 мегаватт электр энергиясы мен 277 гигакалория жылу энергиясы өндіріледі. Бұл облыс орталығының сұранысын өтеуге толықтай жетеді, дейді мамандар. Нысан құрылысын Акса Энерджи түрік компаниясы жүргізеді. Бүгінде жер телімі белгіленіп, құрылыс жұмыстары басталды. Қолданыстағы жылу электр орталығының аймағынан 3,5 гектар жер берілді. Қазір инвестор тарапынан қазандықтарға General Electric компаниясына келісім шарт жасалып, қазір сондай жұмыстар, қондырғыларды әзірлеу жұмыстары жүргізілуде. Енді жоба 3 жыл ішінде жүзеге асады деп күтіп отырмыз. 25 жылдың аяғына аяқталу керек.